Ей замандас, ең алдымен досыңдық. Досың жер су, мөлдір ауа, өсімдік. Ала жүріп осылардың сыйлығын, осыларды қорлау деген не сұмдық. Жүзген балық, жүгірген аң, ұшқан құс деген емес, адамзатқа дұшпанбыз. Барлығының молшылығын малданып, тапты ғырыз, табиғаттай достан біз. Ақыл ойға ашып берген не сырын, табиғаттан сұрау керек кешірім. Көзімізше дарақылар әлде бір тіршілікке тигізіп жүр кесірін. Суды ластап, жерді айырып құнардан, ауаны улап тапқан табыз құнарзан. Не қымбатты тәрк етіп жүр олжаға, құныққандар әсте шықпай ғұмардан. Деушілер ғой, бар табиғат құлмаған, біреуіне аяушылық қылмаған. Дарақылар жұмысы жоқ өсіммен, жоспар үшін құртқандарын құндаған. Ұры мерген ақ бөкенді елікпен, жаудан бетер жамсатады неліктен. Өскенінен өшкені көп хайуанат, неге тозбақ борлы тастай желіккен. Ей замандас, жауаптымыз бұл іске. Сол олжадан алмасақ та білішке, сарқылуға еш хақы жоқ байлықты, салғыз байық бұл секілді бөліске. Жер ешкімге жазбайды деп арызда, барын сарқып ала бермек парыз ба? Жоқ замандас, әр ұрпаққа туған жер не берсе де беретіні қарызға. Сол себепті төзеді жер зарғақпай, дарақының беті көне жарғақтай. Сол жарғақты өзіміз ақ жыртайық, келешектің адамына қарғатпай.